Ертіс өңірінің 18-ші ғасырдағы батыры, Қазақ хандығының Ресеймен ынтымақтастық қарым-қатынасын орнатқан дипломат. Қазақ-Қытай арасындағы келіспеушілікті шешуге мемлекет ретінде танылған Сұлтанбет Сұлтан туралы 2 томдық кітап жарық көрді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында оқырманға тарихи кітап жол тартты. Кітапта тұлға жайында тың деректер жиналған. Еңбектің жарық көруіне Орынбор және Омбыдан табылған 450-ден астам мағлұмат негіз болды. Табылған құжаттарды аймақтың ғалымдары көне славян тілінен аударған. Сол құжаттардың ішінде бұрын естімеген, бұрын білмеген жаңағы мәліметтер бар. Соның барлығы осы кітапқа енді. Мысалы, анау Ресей патшасы менен атамыздың қарым-қатынасы. Ресей патшасы кезінде жаңағы өзінің марапаттарын ұсынғаны, мынау Қытай императорыменен жаңағы қарым-қатынаста терең болғаны, соның барлығын сол жөнінде біз мысалы білмедік. Ал енді атамызда 18 ұл болған екен, соның 11-і мына кіші болыстардың солтаны болған адамдар. Сұлтанбет Сұлтан туралы зерттеу жұмыстары осыдан 2 жыл бұрын басталды. Сұлтан 60 жасында бахадүр мәртебесіне ие болып, аты жер жаһанға танылған. Одно дело, значит, бұл кітаптың жарыққа шығуының мақсаты ең бірінші өскелең ұрпақты ұлтшылдыққа, өзінің елін сүюге тәрбиелеу. Біздің тарихымызды, батырларымызды жасөспірімдер білуі керек. Осы кітаптан 18-ші ғасырда жоңғарларға тойтарыс берген, тәуелсіздік жолында күрескен батыр жайлы мағлұмат алу жастар үшін үлкен тәрбие және өнеге. Тех правителей. Айта кету керек, есімі Қазақ даласында өшпес орын қалдырған Сұлтанбет Сұлтан тұрған үй қайта тұрғызылды. Көне мұрағаттық деректер негізінде салынған нысан Павлодар қаласының тарихи бөлігінде орналасқан. Бүгінде бұл ғимарат республикалық қасиетті жерлер картасының тізіміне енгізілді. Ғылым және білім ордасына айналды. Сондай-ақ бүгінде өңірімізде ЮНЕСКО халықаралық ұйымының ғалымдары тыңғылықты зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Шетелдік сарапшылар облыстағы тарихи ескерткіштерді зерттемек. Экспедиция шеңберінде ғалымдар кітапты ашылу салтанатына да куә болды. Мәдени мұра ретінде өте маңызды жерлері көп деп ойлаймын. Осы Қазақтың тарихына ішінде де өте үлкен рөлі ойнаған кісілері осы Баянауыл ауданынан Павлодар облысынан шығып тұрғандықтан енді соны зерттеуді жалғастыру қажет деп ойлаймын. Ол тек Павлодар облысының халқы үшін ғана емес, жалпы қазақтары үшін, сосын енді әлем жұртының тарихы үшін де маңызды болады деп ойлаймын. Таралымы 500 дана жинақ өңірдегі кітапханаларға таратылмақ, болашақта бірнеше томы жарық көреді деп жоспарланған. Айыл Мұрахымжанова, Ертіс, Ақпарат.